намазда тұрған кезде жаныңда тұрған адаммен сөйлесе беретін едік дейді. Қашан وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ деген аят түскен кезде, яғни Алла үшін тыныш тұрыңдар, Алла үшін Аллаға мойынсұнған, Аллаға мойынсұнып тыныш тұрыңдар деген аят түскен кезде, فَأُمِرْنَا بِالسُّكُوتِ намазда тұрған кезде үндемей тұру бізге бұйырылды, وَنُهِينَا عَنِ الْكَلَامِ және сөйлеуден біз тыйылдық дейді. Сөйлеуден тыйылдық. Міне осы хадис бізге дәлел болады. Намазда сөйлеуге тыйым салынған. Кімде-кім намазда сөйлейтін болса, ол адамның намазы бұзылады. Ол адам намазын бастан бастап оқығаны дұрыс болады. Сол сияқты намазда сәлем беру де намазды бұзатын амалдардан. Мәселен, сіз намаз оқып жатқан кезде бір адам қасыңызға келіп қалса, намаз оқып тұрып ол адамға ассаламу алейкум деп сәлем беруіңіз, ол сіздің намазыңызды бұзады. Сол сияқты сіз намаз оқып жатқан кезде біреу келіп сізге сәлем берсе, ол кісіге ва алейкум ассалам деп намазда тұрып жауап қайтару, бұл да намазды бұзады. Абдулла ибн Мас'уд радияллаху анху айтады, біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намаз оқып жатқан кезде оған сәлем беретін едік. Пайғамбарымыз намаз оқып жатқан кезде сәлем беретін едік, ассаламу алейкум деп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намазда тұрып бізге жауап беретін, ва алейкум ассалам деп. Қашан біз Нәжашидің қасынан келдік, Қабешистаннан, Эпиофиядан келдік, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намаз оқып жатқан кезде сәлем бергенімізде, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям біздің сәлемімізді алмады. Сосын намаз оқып болған соң Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға барып, я Расулалла, сіз бұрын сәлем бергенімізде сәлемімізді алатын едіңіз, бізге жауап қайтаратын едіңіз деп, неге сәлем алмағанның себебін сұрайды. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям инна лиссалати ла шуғлан намаздың амалдарымен шұғылдану керек. Намазда шұғылданатын өзінің іс-әрекеті бар деп, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намазда тұрған кезде сәлем қайтармау керек екен, сәлем бермеу керек екендігін осы сөзімен жеткізеді. Бір хадисте Алла Тағала қалаған ісінде қалаған нәрсесін жаратады дейді. Яғни Алла Тағала бұрын намазда сәлем берген кезде сәлем алуды рұқсат еткен еді. Ал Алла Тағала қазір енді намазда сәлем беруді тыйды. Яғни Алла Тағала қалаған кезінде қалаған нәрсені бұйырады. Сол себептен де алғашқы уақытта намазда тұрған кезде намаз оқып жатқан кісіге сәлем беру бар етін, намаз оқып жатқан кісінің өзіне сәлем берген кезде оған сәлем қайтару, бұл да рұқсат етін. Бірақ Алла Тағала ол нәрселерге кейін тыйым салып, олардың үкімдері жойылды. Сондықтан намаз оқитын адамға сәлем берілмейді, және намаз оқып жатқан адам өзіне сәлем берілсе, оған жауап қайтармайды. Кейбір ғалымдарымыз намаз оқып болған соң барып, егер кім сәлем бергенін білсе, оған сәлем қайтаруға болады дейді. Сіз намаз оқып жатқан кезде кімнің сәлем бергенін білсеңіз, намазың соңынан. Себебі бір хадисте келеді, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламнан неге сәлем алмадыңыз, сәлем алушы едіңіз ғой деген кезде, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оған түсіндіреді, намазда сәлем қайтаруға болмайтындығын. Сосын барып намазын оқып болған соң оның сәлемін алды дейді. Фарадда алейхиссалам, оған сәлемін қайтарды, жауап берді дейді.
Сол себепті намаздан кейін оқып болған соң кімнің сәлем бергенін білсе, оған барып ва алейкум ассалам деп жауап қайтаруға болады. Ва юфсидуха ал-анину ва нахвуху мимма лаху саутун. Намаздың үстінде тұрып, ыңырсып дауыс шығару. Бұл да намазды бұзатын амалдардан. Мәселен, ах, ух деп дауыс шығару, немесе уф деп. Мысалы, бір нәрсеге көңіліңіз толмай намазда. Біріне уф десеңіз, я болмаса жағы мазасызданып тұрып, бір жеріңіз ауырып тұрып, ах десеңіз, міне осындай дауыстар, ыңырсулар намазды бұзады. Намазды бұзатын амалдардан. Сол сияқты әл-букау бисаутин, намазда тұрып дауыстап жылау. Бұл да намазды бұзатын амалдардан. Илля ли әмрил ахира. Бірақ жылаған кезде сіз ахиретті ойлап жыласаңыз, ол кезде ол намазды бұзбайды. Ол жылау намазды бұзбайды. Өйткені ахиретті ойлап жылау ол сіздің намазға деген ықыласыңыздың көрсеткіші. Ал басқа бір нәрсе үшін жылауыңыз ол сіздің намазда емес екеніңізді, ойыңыздың басқа жерде екендігін көрсетеді. Жалпы мынау ыңырсыған кезде, ах, ух деп айтқан кезде, егер сіз өзіңізді ұстай алмай, еріксіз ауруыңыздың қаттылығынан, өзіңізді ұстай алмайтын дәрежеде сізді мазалап жатса ауруыңыз, сол еріксіз шығып кеткен болатын болса, ол кезде намазыңыз бұзылмайды дейді. Егер өзіңізді ұстау күшіңіз болмаса, өзіңіз еріксіз айтып қойсаңыз, ол кезде намазыңыз бұзылмайды дейді. Мәселен, түшкіру сияқты дейді. Намазда тұрған кезде, түшкірген кезде сіз өзіңізді тыя алмайсыз. Ол еріксіз келетін нәрсе, я болмаса кекіру, ол сол сияқты дейді. Ал егер өзіңізді ұстауға шамаңыз жетіп тұрып, ах, ух деп айтпауға, мысалы, өзіңізді тосалатын болсаңыз, тыя алатын болсаңыз, ауруыңыз аса бір асқынып кетпеген, күрделеніп тұрмаған ауру болатын болса, өзіңізді ұстай алатындай, ондай дыбыс шығармай тұра алатындай мүмкіндігіңіз бар болып тұрып шығарып қойсаңыз, әлгі дауыстарды, ол кезде намазды бұзады дейді. Мына жерде кітабымызда айтады: әл-әнину вәл-букау бисаутин. Дауыстап, дауыс шығарып жылау, дауыс шығарып ыңырсу, инкана ли ғайри әмрил ахира. Егер ахирет үшін болмаса, би әнкана ли вәжаин. Бұл бір сізді мазалап жатқан ауруға байланысты, я болмаса ау мусибатин, басыңызға келген бір қайғыға байланысты, мәселен, бір адамның малы қырылып қалды, немесе әйтеуір бір дүниелік бір ісіне қайғылы бір жағдай келді, немесе бір жақыны туысы қайтыс болды. Мысалы, соған қайғырып, намаз оқып жатқан кезде соған қайғырып, жылап жіберсе, я болмаса соған қайғырып, ах немесе ух деп айтатын болса намазда, бұлар тафсудус салаты, намазды бұзады дейді. Лианна фихи изхару таассуф вал жаза, фасара кааннаху қал аинуни. Бұл намазда тұрып, сол нәрселерге қайғырып, ах ух деуі, яғни бұл бір маған көмектесіңдер, маған жәрдем беріңдер деген мағынаға келеді дейді. وإن كان لأمر الآخرة بأن كان لخوف أو رجاء. Егер ахирет үшін болатын болса, мысалы Алладан, ахиреттегі азаптан қорыққаны үшін, я болмаса Алла тағаладан жақсылық тілегені үшін, яғни Аллахтан жәннатын үміт етіп, немесе тозақтан құтқаруын үміт етіп, егер жылайтын болса, ла тафсуду, оның намазы бұзылмайды. Лианнаху каддуа уассана. Өйткені бұл оның осы бір ісі Алла тағалаға дұға қылып жалбарып жатқан сияқты болады.
Алла Тағаланы мақтап жатқан сол мағынаға келеді дейді. Сол себептен ақирет үшін болған жылау немесе сол үшін болған ыңырсулар намазды бұзбайды. Дүниелік үшін болатын болса бұзады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам себебі намазда жылаған намазда жатқан кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мынау кеудесінде ыңырсып жылаған даусы естілген жанындағы сахабаларға. Абу Дауд риуаят етеді ан Мутаррифтан, о да әкесінен қал раайтун набия саллаллаху алейхи уассалама юсалли, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды намаз оқып жатқанын көрдім. Ва фи саутихи азизун ка азизир раха минал бука. Жылағаны себепті диірменнің шығарған даусы сияқты дауыс шығып атты дейді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан. Диірменнің дауысы сияқты. Кейбір хадистерде келеді, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам намазда жылаған кезінде қазанда қайнап атқан судың дауысы сияқты дауыс келетін еді дейді Пайғамбарымыздың намазда жылағанынан. Міне осы хадистер ақиретті ойлап, егер жылайтын болса, намаздың бұзылмайтындығына дәлел болады. وَيُفْسِدُهَا تَنَحْنُحٌ حَصَلَ بِهِ حُرُوفٌ. Намазда себепсіз жөтеліп, егер содан бір әріптер құралып, сөз шығып кететін болса, жөтелген кезде бірнеше әріптердің басы қосылып, бір сөз шығып кететін болса, жөтелген кезде бұл намазды бұзады дейді. Илля ли узрин. Ал егер бір себепке байланысты жөтелетін болса, жөтелудің шариғатымыз қабылдайтын, мақұлдайтын бір себебі болса, ол кезде жөтелу намазды бұзбайды дейді. Мысалы, بأن كان مضطرا إليه لعدم إمكان الاحتراز عنه حينئذ. Мәселен, намазда тұрған кезде ол адам жөтелуден өзін тыя алмаса, мысалы кейбір адамдарда болады, жөтелі асқынып кетеді, өзін ұстай алмайды, тамағы қышып тұрады. Сол кезде егер өзін ұстай алмайтын болса, ол кезде ол жөтел намазды бұзбайтын жөтел болып табылады. Немесе уалау танахнахал мусалли ли тахсини саутихи. Намаз оқып жатқан кісі Құран оқыған кезде даусын әдемілеу үшін, даусын реттеу үшін егер жөтеліп, сол тамағын даусын реттейтін болса, сол мақсатта жөтелетін болса, ла тафсуду салатуху, ол кісінің намазы бұзылмайды дейді. Сол сияқты وَيُفْسِدُهَا تَشْمِيتُ عَاطِسٍ. Ташмиту атис. Бұл жаныңызда тұрған бір кісі түшкірген кезде оған ярхамукалла деп айту, намазда тұрған кезде. Негізде намаз оқымаған кездерімізде, намаздан тыс уақыттарда бір мұсылман түшкірсе, оған ярхамукалла деп айтамыз. Бұл намазың үстінде айтылмайды. Егер намазың үстінде біреу түшкіріп қалған жағдайда оған ярхамукалла деп айтатын болса, қасында тұрған адам, ол кісінің намазы бұзылады. Бұған қатысты хадис бар. Өткенде де біз сабақтарда айтқан едік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам имам болып тұрып намаз оқып жатқан кезде бір сахаба қасындағы адам түшкірген кезде оған ярхамукалла деп айтады. Сол кезде қасындағы адамдар оның бұл сөзін бөтенсіп жақтырмай оған қарайды. Сол кезде сендер маған неге қарап жатсыңдар дейді. Әлгі адамдар сандарын ұрып, тыныштал деп белгі береді. Сол кезде анау кісі түсініп, сөйлеуді тоқтатады. Кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол кісіге айтады, бұл намазда адамның сөздерін айтуға болмайды. Бұл жерде Құран оқылады, Аллаға тәсбих айтылады, Аллаға мақтау айтылады дейді. Осы хадисте ярхамукалла деп айтқанын көреміз сахабаның. Жалпы бұл ғалымдарымыз айтады, біреу жөтелген кезде оған ярхамукалла деп айту, бұл неге ұқсайды? Адаммен сөйлесуге ұқсайды. Адамның сөзін айтуға ұқсайды. Сол себептен намазы бұзады дейді.
وَيُفْسِدُهَا جَوَابُ الْكَلَامِ. Біреу намазда тұрған кезде сізге бір нәрсе сөйлесе, сіз оған жауап қайтаруыңыз намазда тұрып, намазыңызды бұзады. Тіпті сіз намазда тұрған кезіңізде біреу сөйлеген кезде ол адамға бір зікірмен немесе бір Құран аятымен жауап қайтарсаңыз да намазыңыз бұзылады. Өйткені бұл сіздің онымен сөйлесіп атқаныңыз мағынасына келеді. Мәселен, бір адам сізге қуанышты бір хабар әкелді. Қуанышты бір хабар әкелді, сізді қуантатын. Сіз ол хабарды естіген кезде «Әлхамдулилля» деп айттыңыз, намазда тұрып. Бұл ол сізге жеткізген, сізге хабар жеткізген адамға жауап беруіңіз болып саналады. Қуанышты хабар әкелсе, «Әлхамдулилля» деп жауап беру намазды бұзады. Сол сияқты «Ла хаула ва ла қуввата илля билля жауабан лиман ахбараху бима ясууху». Егер біреу сізге намаз оқып жатқан кезде қайғылы хабар алып келсе, негізінде бір қайғылы хабар естілген кезде «Ла хаула ва ла қуввата илля билля» деп айтылады. Бір хабар, қайғылы хабар келсе, не айтылады? «Ла хаула ва ла қуввата илля билля». Яғни, Алла «Ла хаула ва ла қуввата илля билля». Қандай күш, қандай қуат, олардың барлығы Алла тарапынан келеді деген мағынада. Алланың берген күшінен, Алланың берген қуатынан басқа ешқандай қуат жоқ деген мағынада. Бұл негізінде көбінесе қайғылы хабарлар естілген кезде айтылатын сөз. Біреу сізге осы намаз оқып отқан кезде осындай қайғылы хабар жеткізсе, сіз оған жауап ретінде «Ла хаула ва ла қуввата илля билля» деп айтсаңыз, бұныңыз да намазыңызды бұзады. Сол сияқты бір адам таңғаларлық бір хабар алып келсе, сізді таңғалдыратын, соған «Субханалла», негізінен «Субханалла» деген сөздер таңғалған жағдайларда айтылатын сөз. Соған сіз осылай «Субханалла» деп айтатын болсаңыз, бұл да намазды бұзатын амалдардан. Мысалы, бір адам пәленше қайтыс болды деп сізге намаз оқып отқан кезде хабар алып келсе, сіз оған намазда тұрып «Инна лилля ва инна илейхи ражиун» деп айтсаңыз, адам қайтыс болған кезде, біреудің қайтыс болған айтылған кезде осы сөз айтылады. Бұл Құранның аятынан «Инна лилля ва инна илейхи ражиун». Бұны осы сөздерді, былай айтқан кезде бұлардың барлығы зікірлер. Оны сізге хабар алып келген кісіге сіз жауап ретінде айтатын болсаңыз, сіздің намазыңыз бұзылады. Себебі бұл сіздің онымен сөйлесіп тұрған мағынаны береді. Ал егер сіз бұл сөздерді жауап ретінде емес, сіздің айтудағы ниетіңіз оған «Мен намазда тұрмын, намаз оқып жатырмын» деген мағынада айтсаңыз, намазда екеніңізді білдіру үшін айтсаңыз, онда сіздің намазыңыз бұзылмайды. Мысалы, сізге біреу келді да, сырттан намаз оқып жатсыз ба, оқымай жатсыз ба, оны хабар бар ма жоқ па белгісіз. Әйтеуір сізге бір сөйледі, бір нәрсе айтты. Сіз оған намазда екендігіңізді білдіру үшін «Субханалла» деп айттыңыз. Немесе «Әлхамдулилля» деп айттыңыз. Я болмаса «Ла хаула ва ла қуввата илля билля» деп айттыңыз. Осы сөздерді, зікірлерді, онда ол сіздің намазыңызды бұзбайды болар. Егер тек қана сіз жауап ретінде, оның сөзіне жауап қайтару ретінде айтсаңыз, онда бұл намазды бұзады дейді. وَيُفْسِدُهَا الْفَتْحُ إِلَّا لِإِمَامِهِ. Фәтх намазды бұзады. Фәтх дегеніміз, біреу Құран оқып жатқан кезде, оқып жатқан жерін ұмытып қалып, ары қарай жалғастыра алмаған жағдайда, сіз оған сол ұмытып қалған жерін есіне түсіріп жіберіп, жалғастырып жіберуіңізге фәтх делінеді. Фәтх. Осы фәтх намазды бұзады. Егер сіз бұны егер намаз оқымай жаныңызда Құран оқып атқан кісіге, немесе бөлек бір намаз оқып атқан кісіге айтқан болсаңыз осыны, онда бұл сіздің намазыңыз бұзады.
намаз оқып жатсыз, әлгі адамның жаныңызда тұрған Құран оқып жатқанын естіп отырсыз. Ол жатқа оқып отыр еді де ұмытып қалды. Сіз оның қай жерде ұмытқанын біліп тұрсыз намазда тұрып. Бірақ сіз оған айтып жіберсеңіз, сол жерде ол сіздің намазыңыз бұзылады. Тек қана имамға айтсаңыз бұзылмайды намазыңыз. Имамға айтсаңыз. Имамның артында тұрсыңыз. Имам оқып жатты да ұмытып қалды. Болмаса шатасып кетті. Сөйтіп, жамағаттан біреу айтып жіберсін деген мағынада үндемей тұрып қалды. Сол уақытта жамағатта намаз оқып жатқан жамағатпен бір кісі егер білсе, сол жерін айтып жіберсе, ол намазды бұзбайды. Намазды бұзбайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламда осындай бір жағдай болған. Намаз оқып жатып, шатасып кетеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оқып жатқан Құранынан. Кейін намазын аяқтаған соң, намазы бітірген соң, Убай ибн Кааб радияллаху анхуды іздейді. Көрген кезде оған айтады: "Ас-саллайта ма'ана", сен бізбен бірге намаз оқыдың ба дейді. Оқыдым дейді. Сосын сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Ма манаака ан тафтаха алайя", маған ұмытып қалған жерімді, немесе шатасып кеткен жерімді неге айтып жібермедің? Не нәрсені тосты деп айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Міне осы хадис имамға шатасып қалған жерлерінде, немесе ұмытып қалған жерлерінде артында тұрған жамағаттың оның Құранын есіне түсіріп жүрген, шатасып кеткен жерін дұрыстап жіберуіне болатындығын көрсетеді. وَيُفْسِدُهَا الْقِرَاءَةُ مِنْ مُصْحَفٍ. Сол сияқты намазда Құран кәрімді намазда Құран оқу фарз, намаздың рүкіндерінен білесіздер. Фақрау ма таяссара минал Құран. Намаз оқыған кезде Құраннан өздеріңе жеңіл келген жерден оқыңдар деп бұйырады. Фақрау, Құран оқыңдар, бұйрық. Сол себептен намазда Құран оқу, ол намаздың фарыздарына міндетті түрде Құранның бір жерінен, бір сүресінен, немесе аяттарынан оқу керек намазда. Енді осы Құранды, намазда оқылатын Құранды, Құран кітапқа, жазылған кітапқа, болмаса параққа қарап оқу намазды бұзады. Бұл имам Абу Ханифаның фатуасы. Бірақ имам Абу Ханифаның шәкірттері, имам Абу Юсуф, имам Мухаммад, ол кісілер бұзбайды дейді. Құран кәрімге намазда, Құран кәрімге, кітапқа қарап оқу намазды бұзбайды дейді имам Абу Ханифаның шәкірттері. Ал имам Абу Ханифаның өзі болса намазды бұзады дейді. Шәкірттер айтады: "Лианнал қираата ибадатун", Құран кітапқа қарап Құран оқу ол ибадат. "Ва назару фил мусхаф ибадатун ухра". Сол сияқты Құранға өзін бұлай қарап тұрудың өзі де бір ғибадат дейді. "Индаммат илайха ибадатун ухра индаммат илайха", екі бір ғибадат бір-біріне қосылды. Бұл намазды, екеуі де ғибадат болғандықтан намазды бұзатын әрекеттер емес дейді. Бірақ имам Абу Ханифаның екі шәкірті, имам Абу Юсуф және имам Мухаммад намазды бұзбайды дегенмен, Құранға қарап намаз оқу намазды бұзбайды дегенмен, ол кісілер олай істеуді макрух деп есептейді. Құпталмайтын, жағымсыз әрекет, ұнамсыз әрекет деп есептейді. Неге? "Лианнаху фи'лу ахлил китаб", өйткені бұл әхли китаптың әрекетіне ұқсайды дейді. Әхли китап, христиандар мен яһудилердің амалдарына ұқсайды. Себебі олар ғибадат жасаған кезде қалай жасайды? Кітаптарын ашып қойып, соны оқып, солай ғибадат жасайды. Солардың әрекеттеріне ұқсайтын болғандықтан бұл макрух дейді. Бірақ намазы бұзбайды дейді. Ал имам Абу Ханифа айтады: олай оқу, қарап оқу намазы бұзады дейді. Енді имам Абу Ханифаның Құранға қарап намаз оқу, кітапқа қарап намаз оқу, ол намазы бұзады деуінің себебін ғалымдарымыз айтады. Енді ол Құранды қарап оқыған кезде оны қолмен ұстап тұру керек. Оны жазуларына қарап көзі жүгіртіп тұру керек. Онан кейін парақтарын бет ауыстырып тұру керек. Бұлардың барлығы
намаздың ішінде намазға қатысы жоқ бірнеше амалдар не қылып отыр, қосылып кетіп отыр. Бұл көп амал жасау намазға қатысы жоқ. Көп амалды намаздың ішінде жасау, ол намазы бұзатын амалдар дейді. Қарап болсаңыздар, бұл мәселеге имам Абу Ханифа да шәкірттері де екі жақтан қарап отыр да. Біреуі ғибадат деп отыр, екіншісі көп амал деп отыр. Сол себептен де енді бір нәрсе бар. Имам Абу Ханифаның шәкірттері болады намазы бұзбайды дегенмен де бұл нәрсе макрух, яғни жағымсыз, ұнамсыз әрекет деп отыр. Қолдан келгенше, егер жатқа білетін Құранымыз бар болса, онда қарап оқымаған не абзалырақ. Намаз оқып жатқан кісілер болады. Жаңадан үйреніп жатқан, Құранды жаттай алмай, сүрелерді, дұғаларды жаттай алмай, қиналып жүрген кісілер болады. Ол кісілерге кешірімді. Олар намаз оқыған кезінде сол жазылған нәрсеге, кітапшаға алдындағы қарап намаз оқи берулеріне болады. Өйткені сол уақытта олардың шамасы сол нәрсеге жетіп тұр. Алла тағала шамасынан тыс нәрселер жүктемейді. Ал бірақ ол нәрсені сол күйде жалғастыра беруге болмайды. Ондай адамдар тез уақытта намазға жетерлік Құранды жаттап алулары керек. Тез уақытта және намазда оқылатын дұғаларды тез уақытта жаттап алып, намазды қарамай оқи алатындай жағдайға тез уақытта жетулері керек. Ал егер ол нәрсеге мән бермей, жағы 1 ай, 2 ай, 3 ай солай жалғастыра беретін болса, онда ол кісілерге үзір жоқ. Енді وَيُفْسِدُهَا السُّجُودُ عَلَى نَجِسٍ. Намазды бұзатын амалдардың бірі, намаз оқып жатқан кісі нәжістің үстіне сәжде қылып қойса, намазы бұзылады. Яғни сіз намазға жығылған кезіңізде, сәждеге жығылған кезіңізде маңдайыңыз нәжіске тисе, болмаса намаз оқып жатқан кезде аяғыңыз, немесе сол сәждеге жатқан кезде қолыңыздың астында нәжіс бар болатын болса, онда ол сіздің намазыңызды бұзады. Нәжіске сәжде қылу. Егер жайнамаз болып, жайнамаз төсеп, сол жайнамаз, төселген жайнамаз, маңдайыңыздың, болмаса дене мүшеңіздің сол нәжіске тиюіне кедергі болып тұрса, онда бұзылмайды. Намазыңыз бұзылмайды. Өйткені сіздің қолыңыз немесе маңдайыңыз нәжіске тиіп тұрған жоқ, жайнамаз оған кедергі болып тұр. Тікелей қолыңыз сол нәжіске жабысса, намазда тұрған кезде, немесе маңдайыңыз сол нәжіске жабысса, ол намазыңызды бұзады. وَيُفْسِدُهَا الْأَكْلُ وَالشُّرْبُ. Намазда тұрған кезде ішу, жеу, бұл да намазды бұзатын амалдардан. Мәселен, намазда тұрған кезде қасыңызға бір стакан қойып қойдыңыз, сөйтіп намаздың арасында жағын ұрттап ішіп тұрдыңыз. Бұл болмайды. Тіпті бір тамшы су ішіп қоюдың өзі де намазда тұрған кезде о намазды бұзатын амалдар. Мына ғалымдарымыз айтады, тістің арасында қалып кеткен майда, мысалы, ет, тағам қалдықтары, тістің арасында қалып кеткен тағам қалдықтары, оны жұтып қою намазды бұзбайды дейді. Бірақ ірі болмау керек дейді. Оның көлемі ноқаттың көлеміндей дейді. Кітаптарда ноқаттың көлеміндей. Ол біз бидайдың, арпаның көлеміндей болса керек. Бидайдың, арпаның көлеміндей. О нәрсе, егер намаз бастамай, намаз оқып жатқан кезде тісіңіздің арасында қалып кеткен қалдық болатын болса солай. Ал егер намаз оқып жатқан кезде сырттан келіп, сол жағы кішкентай бір затты жұтқан болсаңыз, онда ол намазды бұзады дейді. Намазды бұзатын амалдардың тағы бірі тәрку рукнин. Намаздағы бір рүкінді тәрк ету. Намаздың міндетті түрде орындалуы тиіс амалдары бар. Ол ең бірінші Аллаху Акбар деп бастау намазды, намазда Құран оқу, намазда тік тұру, руку жасау, сәжде жасау және соңғы отырыс. Осы намаздың
міндетті түрде орындалуы тиіс амалдары. Сіз намаз оқып жатқан кезде намаздың бір рукуғын, я болмаса сәждесін қалдырып кеткен болсаңыз намаздың ішінде, соны жасамай намазды сәлем беріп аяқтап қойған болсаңыз, ол сіздің намазыңыз бұзылған намаз болады. Намазың дұрыс болмайды, себебі сіз намаздағы міндетті бір амалды тастап кеттіңіз. Хуруджу уақтин, келесі намазы бұзатын амалдардың бірі уақыттың шығуы. Мәселен, сіз таң намазын оқып жаттыңыз, кеш тұрған едіңіз. Таң намазының уақытының шығуына аз қалды. Намаз оқып жатқан кезіңізде күн шығып кетті. Бұл намазы бұзады, уақыттың шығып кетуі. Бірақ тек қана асыр намазы бар, асыр намазының уақыты шығып кету, асыр намазының уақытында оқып жатқан кезіңізде асыр намазының уақыты шығып кетсе, асыр намазының уақыты қай уақытта шығатын еді? Күн батқан кезде. Күн батқан кезде шығады. Сіз асыр намазының бір ракатын оқып жатқан кезіңізде күн әлі батқан жоқ еді. Сол бір ракатын оқып болғаннан кейін күн батты да кетті, батып кетті. Бұл намазы бұзбайды. Ал таң намазында олай емес. Таң намазында сіз бір ракатын оқып болғаннан кейін күн шығып кететін болса, онда сіз таң намазыңыз бұзылады. Оны қайтадан қазасын өтеуіңіз керек болады. Сол сияқты намазды бұзатын амалдардың бірі әл-амалул кәсир, намазда көп амал жасау. Яғни намазда көп амал жасау деген кезде намазға қатысы жоқ, намазға бөтен амалдарды намазда көп жасау. Бұл намазы бұзатын амалдардың бірі. Абу Зар радияллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан сұрадым дейді, намазға қатысты көп нәрсе сұрадым дейді. Тіпті дейді, хатта сәәлтуху ан масхил хаса, тастың намазда тұрып сәжде қылатын жердегі тастың бетін сипауды сұрадым дейді. Кейбір хадистерде келеді, топырақты тегістеу. Сәжде қылатын жерде топырағыңыз сәжде қылуға ыңғайсыз болып тұрған болса, оны қолмен бір сипап тегістеп қою. Осы нәрсені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан сұраған кезімізде пайғамбарымыз айтты дейді, фақалы уахидатан, бір мәрте істе дейді. Бірақ мәрте. Ауда, немесе қоя сал, істемей қой ол нәрсені. Міне бұл хадиске қарасақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам намазға қатысы жоқ, тек бір амалға ғана рұқсат беріп отыр. Бір амалға. Оны істемей қойсан да жақсы дейді. Сол себептен ғалымдарымыз айтады, намазға қатысы жоқ, намазға жатпайтын амалдарды істеу, егер ол көп болатын болса, намаз бұзады. Енді азға рұқсат берілген себебі, намазда аз болса да адам намазға қатысы жоқ амалдарды істеп қояды. Енді бір кішкентай амал істегені үшін намазы бұзыла беретін болса, бұл қиындық тудырады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір мәртеге рұқсат берген. Ал енді ол қайталана беретін болса, ол намазы бұзады дейді. Сол себептен ғалымдарымыз айтады, егер намаздың бір рукуны деген, мысалы руку намазда субхана раббиял азим, субхана раббиял азим, субхана раббиял азим деп рукуда 3 мәрте айтасыз. Міне осы рукуқта намазға қатысы жоқ бір амалды 3 мәрте қайталап қойсаңыз, қайталап істейтін болсаңыз бір амалды, онда ол 3 дегеніміз көп амал ол саналады, намазы бұзады дейді. Мәселен, сол рукуқта тұрып 3 мәрте қасысаңыз, қасыған деген кезде жаңағы қолыңыздың тұрған жерінен 3 мәрте көтеріп қасысаңыз. Бір мәрте көтеріп сол жерде былай 3 рет қасу емес. Қолыңызды тұрған жерінен 3 мәрте көтеріп қасуыңыз осы намазы бұзады дейді. Ал 2 мәрте болса, ол намазы бұзбайды. Жарайды, құрметті жамағат, намазымыздың уақыты жақындап қалды, уақыт кірді, сіздерді күттірмей қойық. Иншалла, осы намазға қатысты, яғни намазы бұзатын көп амал дедік қой. Бұған да иншалла келесі сабақта кеңірек тоқталатын боламыз. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илейк.
وأتوب إليك